Бүгін Үркер 2023 ұлттық сыйлығының жеңімпаздары анықталады. Баспа, радио және интернет журналистикасын қамтыған дүбірлі дода қазір басталды. Қазмедиа орталығынан тікелей байланысқа шығуға әріптесім Самал Қабышева дайын. Самал, қайырлы күн, сіз эфирдесіз. Самал, сізді тыңдап тұрмыз. Иә, Армангүл, міне, шара енді ғана басталып жатыр. Кештің қонақтары дәстүр бойынша қызыл кілеммен жүру құрметіне бөленуде, құрмет қошеметке бөленуде. Номинанттардың есімі белгілі, 48 үміткер бар. Олардың барлығы жеңімпаз емес, бірақ та номинант болудың өзі жартылай жеңіс деп айтуға болады. 12 номинация бойынша үздіктер анықталады. Қазір үміткердің бірі бізге сұхбат беруге дайын. Байқауға қандай материалыңызды ұсындыңыз? Мен бұл байқауға әлеумет тақырыптан үздік мақала номинациясы бойынша қатысып отырмын. Мен енді Жетісу газетінде жыл басынан бері қарай Шалғай ауыл шырағы деген жаңайдыр ашқанбыз. Онда облыс орталығынан Шалғайдағы келте дүркіреп тұрған бүгінше тіршілігі тосылып қалған ауылдардың мәселесін көтеру және сол мәселелерді облыс әкімінен ауыл әкіміне дейінгі сұрақтар бойынша жауап алу арқылы сол мәселелер ауылдағы қордаланған мәселелерді шешумен айналысып біраз дүниені атқарғанбыз. Сол барыста жазған әкімге зәру ауыл, директор жоқ мектеп деген материалымды осы байқауға ұсынып едім. Қобалжу бар ма? Енді қазір қобалжу бар, өйткені бұл Үркер деген бұл ұлттық байқау. Бұл байқауға сен тұр, мен атайын деген қазақ журналистикасының бүгінгі таңдағы өкілдері қатысады. Оның ішінде мыңнан жүйріктері, жүзден жүйріктері, мыңнан тұлпарлары ғана осы байқауда жеңімпаз аталады. Енді бүгін біз енді номинация ретінде қатысып отырмыз. Енді қазір төрттің біріміз бұйырса енді жеңімпазға да алатын шығармыз. Бірақ мәселе әлгі сыйлық қымбат емес, сүйіну қымбат дейді ғой. Осы төрттің бірі болып аталады. Мен үшін де, менің газетім үшін де үлкен мақтаныш, үлкен мерей. Сондықтан осындай мерейлі байқауға қатысқаныма өте бақытты санаймын. Сізге сәттілік, серік болсын. Мәдениет және ақпарат министрлігі ұйымдастырған додаға жалпы 450 өтініш түскен. Басым бөлігі әлеуметтік тақырыптар, үздік репортаж сынды номинацияларға жұмыстарын тапсырған. Жеңімпаздардың есімін кешкі жаңалықтарда 8-де айтатын боламыз. Ұлттық арнамен бірге болыңыздар. Армангүл, міндетті түрде рахмет, Самал.